Бүгін құтқарушылар күні. Төтенше жағдайда жедел әрекет етіп тілсіз жаумен бет-бе-бет келетін батыл азаматтардың мерекесі. Қазір елімізде 40-қа жуық өрт сөндіруді пулсы бар. Оларда 1,5 миллионнан астам өрт құтқару автотехникасы мен 22 мың арнайы жабдық жасақталған. Бүгінге дейін мамандар 421 мың адамды апаттан аман алып қалған. Ал қиын жағдайда зардап шеккен 70 мыңнан астам адамға медициналық көмек көрсетті.